жерім қалмасын көпшіліктің ішінде. Әпкелер тұр, қараша, артық болмас келем, жаным, сәлем салсаң шамасы. Рахмет. Келесі кезекте тойға келсе, әпкелеріміз қашаным ер бақты алып келер. Әпкелерге жезделер сай, әпкелер мен бақ келер. Әпкелер, қош келдіңіздер. Және де сонымен қатар жақсы жездең әкеңдей дейді, қымбатты ағайын. Жаны, жаны жайсаң жезделер, әпкелер, қыздар, күйеу балдар. Атап айтқанда, Салима әпкеміз, Зейткәрім жездеміз, Зайдолла жездеміз, және де Карима әпкеміз, Нағима әпкеміз, Хасан жездемізге сәлем салыңыз. Насиба салсай, Насиба әпкеміз, Динара, Батыр, Венера, Жеңіс, Наргиза, аталып аталмай қалған барша әпке, жезде, қыздар, күйеу балдарының құрметіне көп сәлем. Және де осы қатарда бөле